соңғы жылдар елімізде жұмыссыз жастардың саны төрт бүтін оннан бір пайыздан үш бүтін оннан тоғыз пайызға дейін азайды сондай ақ жас буын арасында құқық бұзушылық төрт пайызға төмендеген бұл туралы дін істері және азаматтық қоғам вице министрі абзал нүркенов баспасөз мәслихатында мәлімдеді оның сөзінше елімізде жастарға жақсы мүмкіндіктер жасалған мәселен былтыр қазақстанда төрт жүзге жуық көпфункционалды нысан мен жеті денсаулық орталығы пайдалануға берілді сондай ақ дарын республикалық сыйлығы енді жыл сайын берілетін болды бұл жүлден алуға ынталы жастардың саны бұйыл екесеге артқан айта кетейік дарын сыйлығына өткерлердің құжаттары наурыздың отызынан бастап қабылданады Бұйылғы жылдан бастап біз өңірлерде пилоттық тұрғыда қазір батыс қазақстан облысында жастарды әлеуметтендіру социализация, социализация дейміз және қоғамдық пайдалы жұмысқа жұмылдыру бойынша жобаны іске асыруды жоспарлап отырмыз ол жос, жоспардың аты жас кезе деп аталады ол туралы мынау содан кейін тағы түлектер тақташы жобасы өңірлерде жүзеге